Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Спорт арнасының тікелей эфирінде волейбол. Бұл әйелдер арасында Қазақстан кубогы, Талдықорған, жастар спорт сарайы. Кезекті ширек финалдық ойын сіздердің назарларыңызда. Павлодардың Ертіс командасы Түркістанның Тұранына қарсы ойын өткізеді. Светлана Раскулованың асырған добы Тұран шабуылда. Самойленко ақырға насырды. Мишанинова. Александра Мишанинованың соққысы сәтті шықты. Есе 1-0. Юлия Байдак шығарып берді. Шабулсыз қалды. Ертіс командасының ойыншылары ал. Мына жерде Тұран қазір екінші ұпайын осы партия барысында еншіледі. Бірақ Ертіс ойыншылары қайтарды. Соққы тосқауыл. Ардақтың соққысын қайтарды. Маратованың екінші мүмкіндігі. Бұл жерде де тосқауылға тиіп кетті. Үшінші мүмкіндікті береді ме? Веселинович жоқ. Қазір толқын комбинациясы. Ох, либера қайтарды. Міне үшінші мүмкіндік. Үшінші мүмкіндіктен Ардақ Маратова ұпай алып берді. Бұл структуре команды Жетісу стала бронзовым призером. Ертіс командасының ойыншылары кәдімгідей қарсылық білдіріп жатыр. Маратова қайтарды. Анастасия Коломойц тосқауылға тиді ме? Жоқ. Маратова бұл жолы Ардақ қайтарды. Веселинович, Самойленко тағы да тарс еткізді. Сөйтті де қарсыласқа берді. Людмила Исаева бұл жерде Хавалкина. Самойленко тағы да соққы. Мишанинова қорғаныста сауатты. Самойленко. Юлиан соққылар әлсіз, е? Сөзсіз бойшаң, бірақ әлсіз. Аут. Добойында. Илья Байдак. Жесковаға. Және блок аут. Блок аут. 25-те. Тренер, что мяч постоянно после нападения в аут уходит. Ардах, скидка. Частенько она делает скидку. Ответ от Мишанинова. И эта скидка проходит. Смотрим еще раз. Байдак. Блокаут и здесь. Набирает Анастасия Жескова очки. Аут. Комбинация не получилась. И Туран вот-вот впервые выходит вперед. Туран. Коломойцтың өзі қазір қақырата соққы жасай алмай жатыр. Бір сана Анарқұлованың жоқ екені білініп қалуда. 17-15. Бірінші қарқын қорғаныста сауатты ойнады. Байдак тағы да қазандыққа. Веселинович, Ардақ Маратова. Ардақтың да соққысын қайтарып алды. Мишанинова тосқауылға тимеді. Вновь Амангельде будет подавать. Еще раз хорошо подает. Ошибка. Нужно, конечно, завершать мучение команды Туран. Самойленко. Блок. Хорошо в защите. Бірінші қарқын Майра Колдина. Не, қайталауды көрек. Первый темп. Жамиля хорошо сыграла. Если сейчас будет плюс 3, то скорее всего тайм-аут мы с вами увидим. Блок! Хорошо, Диляр Амангельді. Әрекетін түсініп қойды. Қарсылас. Бірақ добәлі ойында. Апталға қарай. Маратова міне. Мишанинова. Александра. Екінші мүмкіндік Мишанинова. Міне екіншісін баспен ойланып. Виктория Сыраешкина. Бірінші қарқын. Өтпей қалды. Колдинаның соққысы дұрыс.
Апталмен Садило. Торға тейді ғой, тосқауылға емес, торға тейді. 16-19. Бірінші қарқын. Марина Хавалкина орған. Самойленко блок. Садилоның тура алдына түсті. Самойленко енді ақыры насыра салған. Либера ойында. Ардақ Маратова. Либераны қырансыр. Қазір әдемі қайтарды. Самойленко тағы да ортаға қырай шығарған. Бірақ бұл жол біліп қойды қарсылас қалай ойнайтын. Веселинович. Кезекті мәрте Самойленкоға және Елена нүкте қойды. Садило. Жамиля Тулетхан принимает. Байдак за спину отдает. Мещанинова. Нет, не забила. Самойленко под заднюю линию. Сравниваю. Блок. 12-7. Жесткова кайтадан. Самойленко. Бірінші қарқын өтпеді. Блок. Милляр аман келді. Міне блокпен осылайша Туран командасы бұл партияны тәмамдады. Кто? Либера должна быть там. Маратова. Скидка хорошая. Ситуация, конечно, была. И она решилась в пользу команды из Туркестана. Отличная комбинация. Раскулова. Марина Хавалкина урган. Юлия Байдак. Апталға қарай Садило. Тосқауылдың үстінен асырып тастады. Бірақ Илья Роман келді. Торға тейіп кетті. Апталға қарай блок, матч пойнт. Дына қайтадан. Майсыдау бұл. Илья Роман келді, жұдырықпен қағып жіберді. Елена Самойленко. Азандыққа тастаған, бірақ қарсылас дайын болды. Азгүл Айдарханованың соққысы соншалықты жойқын емес. Самойленко және матч аяқталды. 3-2, 22-25, 21-25. 25-19, 25-17, 15-19.